сахабалар 5 аят үйренетін болған, 5 аят. 5 аят үйреніп, сонымен не істейтін болған? Амал жасайтын болған. Осы күнге дейін сіз жарайды, арабша білмейсіз. Имамға келіп сұрап көрдіңіз бе, мен Құдай маған не әмір етіп жатыр деп сұрадыңыз ба? Мен өз басым көрген жоқпын, мен де имам болғанда маған бір адам келген жоқ. Мен жәннатқа кіргім келеді, сол үшін не істеуім керек деген адам көрген жоқпын. Аллахи көрген жоқпын. Немесе маған келіп, немесе имамдарға келіп, білмеймін, өз басыма келген емес ешкім. Былай келіп, мынау Құранда Бақара деген сүре бар екен ғой, соның ішінде маған қатысты үкім бар ма деп айтқан адамды естіген жоқпын. Бұл екі нәрседен туындайды. Иә, бұл жүргендердің барлығы жәннатқа кіріп қойған гарантия деген қолдарында қағаздары бар. Сүйіншіленіп қойған. Я болмаса, надан, сауатсыз, оқпайтын адамдар. Алдында не күтіп тұрған? Екеуі ақ. Я бірінші вариант, я болмаса, екінші вариант. Адамның, мұсылман адамның жаны ауыру керек. Құдай менен не қалайды деп. Қайтсем, Құдайдың разығына қол жеткізем деп ауыру керек. Дерт болу керек, ішінде дерт. Бізде не жоқ? Бізде ең үлкен нәрсе дерт жоқ. Уайым жоқ, уайым. Есіл дертіміз дүние жинау. Тыпырлап, жүгіріп дүние жинау. Усама бен Зейд қайтыс болды деген хабар Абдулла ибн Омарға жеткен. Біреу кеп хабаршы кеп айтқан. Дүниеден Усама өтті деп. Абдулла ибн Омар естігенде радиаллаху анху не деген? Алла оны рахымына бөлесін деген. Әлге келген хабаршы айтқан. Усама артына 100 000 дирхам тастап кетіпті деп, мирас ретінде. Сөйтсе Абдулла хабаршыға айтады дейді, рас айтасың. 100 000-ды Усама тастады ғой, бірақ 100 000 Усаманы тастамады. Түсіндіңіз ба сөзін? Рас айтасың, Усама 100 000 тастап кетіпті. Бірақ 100 000 оны тастамапты әлі. Сен екеуміз жанталасып үй соламыз. Мәшіне мінеміз, ақша табамыз, үйтіп, жинап, өлеміз. Сөйтіп жүргенде өлеміз. Сен оны тастап кетесің, олар сені тастамайды. Олар сені тастамайды. Тастай ма? Тастамайды сені. Жағынан жабысып ешқайсы тастамайды сені. Әрбіріне істейсің, әрбіріне жауап бересің. Сол үшін үлкен ғалымдар айтады, бай кісінің екі қасіреті бар дейді, үлкен. Біріншісі жиған малының қызығын көрмейді. Екі, сол қызығын көре алмаған малдың есебін береді. Екінші қасірет. Жинадың, не істедің? Ақылды кісі әлгі Абдулла секілді 1000 құл күң азат етіп кетеді. Абдулланың үйіне барғанда табиғиндар айтады, үйіндегі затты мен есептеп шықтым, 100 дирхамға жетпейді. Үйінде былай ешқандай нәрсе жоқ. Үйіндегі дүние неге жетпейді? 100 дирхамға жетпейді. Бірақ 1000 құл не қылған? Азат еткен. Көзі тірісінде өзіне пайдасы тиетін нәрсенің барлығын істеп кеткен. Жасап кеткен. Дұрыс, бала шағаны ойлау керек, бала шағаның қамын жеу керек. Бірақ аздап өзіңде қамыңды жеп қой.